Париж олимпиадасының бойтұмарына айналған Фриджи қалпағы ойыншықтарының сатылымы 1 миллион данаға жетуі мүмкін. Индастырушылардың болжамынша осындай. 33-ші жазғы ойындардың ресми дүкенінде тілшімізде барып, қандай дүниелер сұраныста екенін біліп қайтты. Олимпиада лауы кішкентай фриджилер, үлкен алып фриджилер. Бұның барлығы дәл осы олимпиаданың ресми кәдесилар дүкенінде сатылады. Бұдан басқа бұл жерде тағы да неше түрлі киім-кешектің, сыйлықтардың, тіпті кілтке тағатын бұйымдардың барлығы да бар. Бір қызығы, дәл осы мен ұстап тұрған фриджилер олимпиадаға белгі болған, ресми тотем болған алғашқы жансыз заттар. Жансызға жан бітірген француздар тағы нені сатып жатыр, адамдар нені сатып алып жатыр, оның барлығын осы сюжетте айтып береміз. Ресми дүкен болған соң тауардың сапасына сенім артып келгендер көп ақ. Күніне 15 мыңға жоқ кісіні қабылдайды. Жүздеген метрге созылған кезекте ұзармаса қысқармай тұр. Кәдесейді қанжығаласы келгендерді сөзге тарттық. Олимпиада белгісі бар жиде алуға келдім. Мен бұл жерден олимпиаданың төл төсбелгілерін алғым келеді. Ол үшін осы кезекте кешке дейін тұруға бармын. Олимпиададан естелік болсын деп кәде сыйлар алғым келеді. Өзім Америкаданмын. Спортшыларымызды қолдау үшін әрі үйдегі жақындарыма тосын сый жасау үшін кіріп бара жатырмын. Дүкен сөрелерінде мыңға жоқ тауардың түрі бар. 5 евролық блокноттардан бастап 800 евролық алып фриджилерге дейін сұраныста. Әсіресе олимпиада жүлдегерлері сыйғалып жатқан ресми постерлер тез таусылып жатыр. Сатушылар қоймадан әкелгенше қонақтар талап етеді екен. Міне, мен 236 евроға сауда жасадым, жартысын сыйлық етіп таратамын, қалғанын достарымның өтінішімен алдым. Достарыма арнап бас киім алдым, жиендеріме арнап ойын карталарын алдым. Мына дүниеде сол жиендерімнің еншісіне. Осы бас киімді іздемеген жерім жоқ. Ең арзанында осы дүкенде екен. Әйелім екеуміз 3 күн аралап бүгін қол жеткізіп отырмыз. Дүкенге шетелдік туристермен қатар жергілікті азаматтар пайдасын тигізіп жатыр. Олимпиада ойындары аяқталуға жақын қалғанымен сатылым әлі тоқтамайды дейді ұйымдастырушылар. Себебі дәл осы образдар 2 аптадан кейін өтетін паралимпиада ойындарында да қолданылады. Бұл тағы 12 күн бойы сөрелерден түспейді деген сөз. Ердана Ержанұлы, Руслан Өміржан, 24 KZ, Франция, Парижден.